2020 жылдың наурызында әлемде коронавирус пандемиясы басталды. Теміртау музейі келушілер үшін жабық болды. Бірақ біздің келушілер карантин кезінде зерікпеу үшін музей онлайн форматында жұмыс істеуге көшті. Онлайн кеңістіктің ең жарқын жобаларының бірі тарихи тәжірибелер болды. Қазір біздің әлеуметтік желілерде 17 шығарылымды көруге болады. Онда музей жұмыскерлері ескі жәдігерлердің үстінен шаңды сілкіп тастап, қазіргі ұрпаққа оларды таныстырды. Тарихи тәжірибелердің арқасында біздің әлеуметтік желілеріміздің және YouTube арнамыздың жазылушылары бүгінде ата-бабаларымыздың дәстүрлеріне сүйене отырып, жүнді, астықты өңдеуге, саман кірпішін жасауға, самаурынды қайнатуға, шидің көмегімен шілтер тоқуға болатындығын көрді. Сондай-ақ әйелдер тұмарымен, Корей асханасымен, патэ балаларымен танысты. Әлеуметтік желілерде тарихи тәжірибелер пайда болу үшін музей қызметкерлері, сценаристер, актерлер, қоюшы суретшілер, костюмерлер, операторлар, режиссерлер болды. Әр шығарылым бұл бүкіл өндіріс процесі. Сонымен қатар біз кино техникасын игеріп, әр әрекетті өзімізге сынауға тура келді. Бірақ бұл өте қызықты болды. Тарихи тәжірибелер жанкүйерлердің бүкіл армиясын жинады. Және республикалық деңгейде де жоғары бағаланды. Біз Рухани қазына 2020 республикалық фестивалінде үздік онлайн жоба номинациясын жеңіп алдық. Қалалық тарихи өлкетану музейі Қарағанды облысы. Арнайы дипломмен, фестиваль статуэткасымен және де 500 мың теңге табысталады. Құтты болсын! Осы қиын кезеңде бізді қолдап, бейнеміздің астында жүрекше басқан жандардың барлығына алғысымызды білдіреміз. Ал егер сіз әлі Теміртау музейінің жазылушысы болмасаңыз, асығыңыз, бізді барлық әлеуметтік желілерден іздеп таба аласыздар.